Күнеден қалар нұсқа көңіл бөлген, әр адам ойын айтар өзі білген. Дүниядан не жақсылар өтіп жатыр, өлген соң пәнді бар ма қайта келген. Әлемнің алты жүйе бір саласы, үш ұру қалың шекті өсіп өнген. Белгілеп бер айтқанды ой кішкенеден, батырлық бағы өткен жоқ жаңғы жерден. Күнінде күші жүздің туын ұстап, қаһарлық халық дұшпаны жауын жеңген. Солардың әңгімесін арман етіп, ағаның абыройлы ізін ергем. Баласы Бекпауылдың құл барақ би, әм және бижан бидің көзін көрген. Қалғанын көнелерден қайта сұрап, салмақтап сары алтындай сөзін терген. Алаштың азап көрген заманы деп, жетектеп желе тартқан содан бермен. Бегімбай Қосайұлы қарт шежірей жеткер осы сөзді маған берген. Бегімбай Қосайұлы қарт шежірей жеткер осы сөзді аяу маған берген. Әлқисса Әлқисса Кенесары таққа отырғаннан кейін кіші жүздің Жанқожа бастаған батырлары Кенесарының тағына құтты болсын айта барды. Жанқожаның дабылына бұрыннан қанық Кенесары батырды батырға лайық құрметпен қарсы алды. Жанқожа қасындағы Толыбай батыр, Дабыл батыр, Қызылбас палуан, Төремұрат жырау сияқты елге белгілі азаматтармен ханның елінде үш күн үш түн қонақ болды. Қайтар күні Кенесары Жанқожаны ордасына шақырып алып, елдің жайын талқылады. Кенесары мына жақтан Ресей патшалығының отаршылдары келе жатқанын айтып қынжылыс білдірді. Жайылымдық жердің тарылатын сыңайы бар деді. Кезегінде Жанқожа да біздің елде де әсіресе Хиуа басқыншыларының үлкен залалы тиіп тұр. Елді халықты орамға алып, Хиуаның бектерін қойып, елге бекініс салып, шамадан тыс үсір зекет салық салып тұр халықтың ойына, дізесі әбден батты деді. Енді бұйырса осы айтқаннан сол қиуалық бекіністерді қиратып, бабажан отырған бектің сарайын қирап шаппақпын деп жеткізді. Сонда Кенесары ойланып отырып, оның артында үлкен Хиуа хандығы жатыр. Саған залалы тимес пе екен? Егер елдің жайы тұрақты болса, мен де көмекке барармын деді. Сөйтіп Жанқожа еліне қарай аттанып кетті. Жанқожа елден келемін дегенше Хиуалық бек сырдың бойына әмірін жүргізіп отқан Бекежан бабажан сарт осы кезде күніне қазақтардың мойына бір қырқылмаған қозы, беті ашылмаған қызды күніге салыққа салып отыр еді. Ей хан болып халық меңгергені, Кенесары қараған орта жүздің түгел бірі. Батырға бастаға айтқан уағда бар, кідірсе күмән болат мұнан әрі. Келгенде наурыз айы қатар күтіп отырған Жанқожаның батырлары. Бір күні сойдақ деген қожа келді, мынау деп осы күнгі ханның халі. Сарорыс қорған салды қызыл жарға, шамасы жақындады жарты жолға. Ол жағын Шыңғыс төре өзі бастап, едәуір сөз болып тұр ұзын ырға. Әй қол жиып Кенесары аттанам деп, бұл күнде ханның өзі үлкен сында. Баяндап болған жайды бастан аяқ, Кененің хабаршысы келді мұнда. Басталды көп ұзамай күзгі суық, ерлердің аттанатын күні туып. Қалдырмайық маңайына қабар беріп, Жанқожа сарба жиды мыңға жуық. Жинатып қару жарақ атшаратып, сол
soğusqa əzərlendin ay birin bubi Ezine yirgen yer jürek mınğa tarta kazak ben Kattau giydi şüjü göz duğluğa alıp bolat ben Almas kılış kekuk nayza kizigen nayza sadak ben Şahın jerden jau bolıp Xiwa menen kazaktın ey arasınan kan ötken Kalıktın könlün kaldırdı şariqatka sıymaydın ne jağımsız edep ben Korgan salıp kamdanıp kuraldangan köbesker sırğa gelip tünetken Bir isinen bir asıp dinsizdikke ulasıp künnen de künge ödetken Karap jürgen kazaktın katını menen balasın kaygı menen jüdetken Kara kozu kalcası yer körmegen kız sırap 45 kündey kün ötken Kanşa sabır kılsa da osı bir kılgan ister ey ötüp bir kettau süyüktem Attanam dep şangı jau xabar saldı ey jalpıga Elim menen şümennin jağalay jatkan kalkına Mınğa tarta kol bolap Atının basın karattı vay hiyvanın sartına Sonda batır jol tartı jol aşılıp kol arttı vay Jaratıp mingen jüyrügü koltuğunan ter şıgıp jürgen sayın kumarttı Basın izep tebinip kayşıladı kulaktı vay Kolundağı tizgini kantar ulu siyaktı Sol beti men kıdırmey Әлсейттің келіп аузына әй өтуге қойды талапты әй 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 әй